Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдалдармада Марат Жақсылық. Бүгінгі күн мәліметі, Қазақстанда вирус жұқтырушылар саны күннен күнге өсуде. Мәселен, өткен тәулікте 843 адамнан инфекция анықталды. Оның 114-ті Павлодар облысында тіркелді, 135-і Алматы қаласынан. Ел бойынша індеттен 22830 науқас ем қабылдауда, 5383-і стационарда, 17447-і амбулаторлық жағдайда. Олардың арасында 291 адамның жағдайы ауыр, 50 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Талдықорғанда 10 қаңтар күні қоғамдық көліктер тегін қатынайды. Ертеңгі саяси науқанға байланысты қала билігі осындай мүмкіндік жасап отыр. Автобустар таңғы 6-тан кешкі 9-ға дейін қызмет көрсетеді. Барлық бағыт бойынша санитарлық талаптардың қатаң түрде сақталуы, арақашықтық бетперде тағу міндеттелген. Сондай-ақ іштегі сыйымдылық 50%-дан аспауы тиіс. Айта кетсек, қазіргі таңда шаһарда 26 бағытта жүретін 190 автобус қатынайды. Ертең таңнан біздің жауапкершілігі шектеулі серіктестігіндегі автобустар тегін қатынайды. Бұл да біздің саяси науқанға атсалысқанымыз. Тек біз ғана емес, осындағы тасымалдаушы 7 мекеме өкілдері қолдау білдірді бір ауыздан. Жолаушылардың санитарлық талаптарды сақтауын бақылайтын боламыз. Әрбір жүргізушіге ескертіліп айтылды. 15 жасар жеткіншек бір атар қойын бағып қана қоймай, блогерлікпен де айналысып үлгереді. Жамбылдық Шопанның оқырман саны бүгінде 2 800 000 адамға жеткен. Қарапайым қойшы үлкен аудиторияға қалай танылды, жеткіншектің өз аузынан естейік. Вот ее мама, а это барашка. Красивенький такой. Бұл жеткіншектің әлеуметтік желіге жүктеген алғашқы видеосы. Жүктей сала миллиондаған қаралым жинаған. Жағымды пікірлері де аз емес. Мұнда ол оқырмандарын өзінің күнделікті өмірімен таныстырады. 15 жасар Абдіқадыр Авди Сенпай белгісімен бейне жазбалар түсіреді. На, пей, алды бұшқа. Йомай, уже напился? Шпейсің ба? Значит, сары шеді, значит. Алдымен музыкалық бейне үзінділер түсіруден бастаған. Бастапқыда небәрі 2500-ге жоқ оқырманы болыпты. Кейіннен тауға көшіп, күнделікті мал жайын таспалай бастаған. 30-40 секундтық роликтерде ауылдың тыныс тіршілігін көрсетеді. Қарапайым Шопан баланың өмірі көпшілікті де қызықтырады. Мен Ауди Сенпайдың тұрақты оқырманымын. Маған оның контенті өте қатты ұнайды. Керемет видеолары түсіреді. Маған олардың видеолары қатты ұнайды. Сондықтан өзім де TikTok түсіре бастадым. Оның видеоларында көбіне қарапайымдылық, қазақтың қарапайымдылығы, сонысы маған өте ұнады. Бүгінде жас тиктокер блогерлікті қолға алған. Елгезектігінің арқасында 300 бас қойға да қарап үлгереді. Болашақ мамандығын әлі таңдап үлгермеген. Әзірше мал бағуды жалғастырамын дейді. Болашаққа план дегенде 2 500 000 болғанда трек шығарғым келіп тұр. Өзімнің чистый трек, өзімнің өлеңім. Иә, шопандықты әлі менде алып жүретін шығармын. Құдай Алла қаласа. Мадина Несбек, Қайрат Қастұрғанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Кербұлақ ауданы Сарыөзек кентінде 26 жылда 13 баланы өмірге келген ана тұрады. Ол 42 жастағы Гүлнәс Шәкенова. Балаларым байлығым дейді батырана. Шаңырағы шаттыққа толы. Садуақасыптар отбасында сәбидің сыңғырлаған күлкісі мен былдырлаған үні үзілмейді. Сәрсенбай аға мен Гүлназ апай 10 қыз 3 ұл тәрбиелеп отырған үлгілі отбасы. Батыр ана тағы да жүкті. Құрсағында қазір 14-ші баласы бар. Амандығын тілеп жүр. Бір баланы тусақ бағамай қаламыз. Екі бала тусақ тіпті қайтып күн көреміз деген бізде ой болған емес. Неғұрлым Құдайдың берген баласын бағып, қиындықтардан қалай болса да өтіп, басы ашты болса, арты тәтті болады дейді ғой. Солай, сол өмірмен күресумен өттік, шыны керек. Гүлназ Жеңісбайқызы әулетке сыйлы келін, асыл жар, аяулы ана, қош жиен немересіне ардақты әже. Ал оның бар байлығы мақтанышы, өсіріп отырған ұлғыздары. Бұл шаңырақтың әр баласы мақтауға лайық. Мына тұрған медальдар ұлдарының спорт саласында жеткен жетістіктері. Қыздары қолөнерге бейім. Жалпы бәрі бір-біріне жанашыр, бауырмал. Ағасы бар, інісі бар, інісі бар дейді ғой. Сол сияқты бір-бірімізді құрметтеп, бір-бірімізді аялап, әйтеуір солар десе жүрегіміз енді алып ұшып тұрады ғой. Аллаға шүкір осындай көп балалы отбасы туғаныма.
Көпке үлгі болар отбасының ендігі арманы балаларына тәлімді тәрбие беру, ұрпағының саналы болып қалыптасуына ықпал ету. Ал жас отбасыларға айтар кеңесі біреу: әр сәби Алла аманаты. Жарық дүниеге әкелу қасиетті парыз. Бала көпті кетпейді. Бақыт атаулының бастауы балада. Мирет Қыдырбайқызы, Жансая Бектұрман, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Қолөнердің кез келген түрінде ою өрнектер пайдаланылады. Әсіресе құрақтан жасалған бұйымдарда оюдың орны бөлек, ал бұл өнерді үйлесте бірудің өзі нағыз смерлі. Дәл осындай қол өнермен айналысып, ұлттық өнерді насихаттап жүрген жандардың бірі Шырайлым Салкеева. Ақсу ауданының тұрғыны ауылдағы қыздардың барлығының жасауын өзі жасаған. Жантақтан ине, жаңқадан түйме жасаған біздің бүгінгі кейіпкеріміз қол өнерді жастайынан үйренген. Түрлі бұйымдарды жасауға деген әуестігі анасынан дарған екен. Бүгінде өзі тұратын ауылдағы кез келген үйде ісмердің құрақ көрпесін көруге болады. Шебердің қолы ортақ демекші, бүгінде Шырайлым апа бойындағы өнерін балалары мен немерелеріне үйретуде. Осындай құрақ құрайтын болғаннан кейін аздап өзім бір немеремді де кішкене баулып жүрмін. Ол биыл 9-шы класс оқиды. Аздап-аздап қол өнері бар өзінің. Енді бұл атадан келе жатқан шаруа болғаннан кейін, бұл қазақтың несінде біз бұны ұмытпауымыз керек. Сондықтан енді бір үйден жаңағы бір адамда болғаннан кейін, ойлайым барлық адамдарда сондай жаңағы, келінде сондай болу керек, келіннен кейін бала да сондай болу керек деп ойлайым. Ие, саналуан матаның арасынан бір-біріне сәйкесін тауып, әр бөлшегін жалғап, оның сызбасын құрудың өзі әркімнің қолынан келе бермейтіні рас. Қиялының ұшқырлығы мақсатқа деген табандылықпен қоса төзімде сыналады. Мысалы, мына бұйымды толық жасап шығару үшін шамамен 2 күн кетеді екен. Өзімнің бір ең кенже қызым ұзатылғанда, сол қыздың жаңағы несін жасауын өзім жасадым. Одан өзімнің сіңілімнің бір қызының жасауын түгел өзім жасадым. Осы былтырларда сондай бір кіші қызы үйленген, оның да жасауын жасадым. Енді мына өстіп құрайым, бұны сауда саттыққа шық теңгеге шығармайым. Құрақ көрпелер, төр, махаббат көрпесі, жамылғы, жастықтар, тоғыма бұйымдары. Ісмердің әр дүниесі көзің жауын алады. Кейіпкеріміз қазақы дәстүрден таңбай, ұлтты ою өрнегімізді кестелей отырып, тегетін де байқадық. Әжей он саусағын біріктіріп, инеге жіпті тізбектеп, өнерін паш етіп отырғаны көңіл қуантады. Елдана Сәрсенбаева, Жансая Бекқұрман, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Енді ел жаңалықтарына ойыссақ, елімізде балық шаруашылығы комитеті құрылды. Үкімет қаулысымен қолға алынған бастама саланы дамытуға, балық өсіру, тұтыну және экспорт көлемін жоспарға сай арттыруға мүмкіндік береді. Қазақстан Республикасының үкіметінің қаулысымен экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің қарамағында балық шаруашылығы комитеті құрылды. Мемлекет басшысы 2020 жылдың 42 айындағы жолдауында Қазақстанның балық шаруашылығындағы әлеуеті зор екенін ескере отырып, оны дамытуға аса мән беру қажеттігін айтқан. Енді жұмысты жүйелі түрде жүргізу арқылы су ресурстарындағы балық өсіру көлемін 600 мың тоннаға жеткізуге болады. Балық экспортын 300 мың тоннаға дейін арттыру жоспарда бар. Ол үшін 545 жаңа балық шаруашылығы құрылып, 323 шаруашылық толық жобалық қуатына шығады. Алматы хайуанаттар бағында аңқұс саны өткен жылы 2 есеге көбейген. Мұны мамандар карантиннің әсері деп біледі. Және шетелдік әріптестермен білім алмасқан зообақ қызметкерлерінде тәжірибесі толысты деп отыр. Аумағы 21 гектар жерді алып жатқан Алматы хайуанаттар бағында аңқұс 400-ге жуық түрі бар. 2020 жыл әлем халқы үшін күрделі жыл болды десе, хайуанаттар үшін жаман болмапты. Алматы зообағы былтыр 162 төл алғандарын айтады. Бұл бұрын-соңды болмаған көрсеткіш екен. Қазақстанда 1 ақпаннан бастап кинотеатрлар бірнеше айға жабылуы мүмкін. Оған себеп фильмдердің прокатқа болмауы. Елдегі кинотеатрлар иелері қауымдастығы президентінің айтуынша, Голливудтың негізгі студиялары көктемгі премьераларды күзге ауыстыруы туралы шешім қабылдады. Ал отандық кино өндірушілер картиналары ақпаннан кейін жарыққа шығады екен. Топтаманы ғаламтор ақпаратымен дайындаған Серікұлы Олан, Жетісу телеарнасы. Боинг компаниясының қалтасы қағылды. Америка президенті Дональд Трамптың да жағдайы мүшкіл көрінеді. Ал Италияда авто тұрақ жарылып кетті. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада.
Дональд Трамп твиттердің қара тізіміне ілінді. Компания ақыш президентінің аккаунтын бір жола блоктап тастаған. Әлеуметтік желі мамандары бұл жағдайды растап отыр. Айтуынша, ақ үй басшысы арандатушылық мазмұнды жазбаларды жиі жариялаған. Президент постарының басым бөлігі оқырмандарды зорлық-зомбылыққа итермелейді дейді олар. Нақты статистикаға тоқтала кетейік. АКШ басшысы президенті қызметке тұрғалы 26 мыңнан аса твит жасаған. Твиттер компаниясы осыған байланысты былай деп мәлімдеме жасады. Біз әубастан біздің ережелер барлығына ортақ екендігін ескерттік. Талаптарға әлемдік көшбасшыларды бағынуы тиіс. Дональд Трамп та өз кезегінде үндемей қалған жоқ. Ол өзінің парақшасына бірден былай деп жауап берді. Ешкім біздің аузымызды жаба алмайды. Жақын арада оның орнын басатын жаңа платформа жасауды қарастырып жатырмын. АКШ-тың 45-ші президенті бұл сөздерді өзінің ресми Twitter аккаунтында жазды. Бірақ компания оның ізін ала бере бірден өшіріп тастады. Италия ауруханаларының бірінде жерасты жарылыс болды. Жойқын жарылыс таңғы 6:30 болған. Салдарынан автотұрақтың 2000 шаршы метр аумағы опырылып түскен. Мамандардың ақпарынша, келеңсіз жағдайдың басты себебі жерасты сулары болуы мүмкін. Дымқыл топырақ оңай қопарылып түседі дейді олар. Кесірінен автотұрақ орнында тереңдігі 20 метр шұңқыр ғана қалған. Зардап шеккендер жоқ дегенмен де опырылған орынға үш көлік бірдей түсіп кеткен. Сомен қатар ауданда су құбыры істен шығып, электр жарығы сөніп қалған. Аталмыш проблемалар медициналық қызметке кесірін тигізген жоқ. Науқастардың бәріне 100% көмек көрсетілуде. Оқиға орнында тергеу амалдары жалғасуда. Боинг компаниясының қалтасы қағылды. Алып холдинг 2,5 миллиард доллар айыппұл төлеуге мәжбүр. Қомақты қаржының 500 миллионы ұшақ апаттары құрбандары қорына аударылады. Ал 1 миллиард 770 миллионы ұшақтарын пайдалана алмай, шығынға батқан компанияларға төленеді. Және АКШ министрлігіне 244 миллион доллар бөлінеді. Себебі бірлестік қызметкерлері АКШ федералдық әуе басқармасына ұшақтың қауіпсіздік жүйесі туралы толық мәлімет бермеген. Салдарынан 2018 жылы Индонезияда және 2019 жылы Эфиопияда ірі ұшақ апаттары болып, 300-ден астам адам қаза тапты. Осыдан кейін әлем елдері бұл ұшақты пайдалануды тоқтатып, тергеу жұмыстары басталған болатын. Топтаманы ғаламтор ақпараттары арқылы дайындаған Мадина Несбек, Жетісу телеарнасы. Бұралқы иттер көбейді. Қыс түскелі иесіз төрт аяқтылар көше кезіп жүр. Былтыр 5000-нан аса адамды ит қапқан. Талдықорған тұрғындары осы мәселеге алаңдаулы. Евгения Фатерина. Талдықорғандағы Патқос шағын ауданында тұрады. Қалиева көшесінде иесіз жүрген иттер көп дейді. Әсіресе қыста дүкенге көшеге шығу қауіпті екенін айтады. Я шла на работу, собаки с утра голодные, видимо, еще морозы сильно по ним ударили. Бірнеше күн қатты аяз болды. Жұмысқа кетіп бара жатқанмын. Сол кезде бұралқы иттер маған шабуылдады. Қарындары аш болдау шамасы. Абырой болғанда қапқан жоқ. Бір өкініштісі, бос жүрген иттердің барлығының иесі бар. Қауіпсіздік мақсатында біз көршілерімізбен балаларымызды мектепке аялдамаға дейін шығарып тастаймыз. Ал сабақтан соң күтіп аламыз. Былтыр облыста 5000-нан аса адамды ит қапқан. Төрт аяқтылардың жартысынан көбі иесіз жүргендер. Жарақаттанғандардың дені балалар мен жасөспірімдер. Осы жағдайдың алдын алу мақсатында облыстық ветеринария өкілдері 30000-нан аса бұралқы ит таулады. Асырап отырған үй жануарларына салғырттық танытқан тұрғындарды әкімшілік жауапкершілікке тартты. 2020 жылды бюджеттен 99 миллион теңге бөлініп, 30439 қаңғыбас ит, 794 мысық ауланды. Олардың 1262 иті, 144 мысығы иелеріне қайтарылды. Жеке және тұлғалардың бекітілген ережелері талаптарын бұзған үшін учаскелік полицейлік инспекторлармен 2020 жылы 1730 ескертпе беріліп, 127 хаттама толтырылып, 2 миллион 245 мың теңгедей айыппұл салынды. Тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында ветеринарлар елді мекендерді ұдайы аралап тұрады. Бұл жұмыстарға жергілікті халықта бір кісідей атсалысуы тиіс дейді сала мамандары. Сондықтан олар қабаған ит жүгіріп, өміріңізге қауіп төндірсе, бірден мына байланыс нөміріне хабарласуға шақырады. Облыстық басқарманың сенім телефоны бар. 8-78-82-32-93-44 немесе WhatsApp желісіне жазуларына болады. 8-705-552-04-56 номеріне. Және де сонымен осы ветеринар басқармасының сайтында бүкіл аудан қаладағы ветеринар станцияларының құрылған жасақтың және етаулаушылардың солардың телефондары көрсетілген. Жалпы қаңғыбас иттердің санын азайту мақсатында мамандар арнайы орталық ашуды ұсынған. Қараусыз қалған төрт аяқтыларды бір мекемеге шоғырландырып, қамқорлық көрсету жобасы әлі облыс деңгейінде қарастырылып жатыр.
Мадина Берқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Заңсыз балық аулауға жол жоқ. Қапшағай су қоймасында осы жағдайдың алдын алу мақсатында ұдайы рейд жүргізіледі. Тексеру шарасын табиғатты қорғау полициясы тобының инспекторлары мен балық шаруашылығы қызмет өкілдері бірлесіп өткізеді. Нәтижесінде былтыр 7 қылмыстық іс қозғалды, 68 әкімшілік хаттама толтырылып, жауапкершілікке тартылған. Мұнан бөлек сала мамандары халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Балықшыларға мұздағы қауіпсіздік ережелері жазылған жадынамалар таратылады. Сонымен қатар тазалық сақтау мәселесінде үнемі еске салады. Балық аулаушылар арасында көл үстінде тазалықты қатаң сақтау, көлік құралдары мен мұз үстінде жүрмеу, сондай-ақ өзінен кейін тұрмыстық қалдықтарды қалдырмау қажеттілігін естен шығармағандар абзал. Біз табиғат анаға қамқорлық танытуға шақырамыз. Бұзақылық жасаған күдікті 15 минут ішінде ұсталды. Оқиға Талдықорғанға қарасты Еркін ауылында тіркелген. Полицейлерге 44 жастағы тұрғын ұрып-соғу дерегі бойынша арызданған. Жедел іздестіру барысында тәртіп сақшылары қылмыс орнынан жасырынған ер адамды ұстады. Анықталғанда екі азамат сөзге келіп, соңы төбелеске ұласқан. Күдікті жәбірленушіге дене зақымын келтірген. Кейін оқиға орнынан бой тасалаған. Қазір осы іске қатысты іс қозғалды, сот алды, тергеу жүргізіліп жатыр. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 293 бабына сәйкес, яғни бұзақылық дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Ол Талдықорған қаласы Өтенай ауылының 31 жастағы тұрғыны болып шықты. Тергеу барысында сөзге келіспей қалудың соңы жанжалға ұласқаны анықталды. Тергеу аяқталғанға дейін күдікті мекенжайын өзгертпеу туралы міндеттемемен босатылды. Қытымыр қыз қаһарына мінді. Алыс жолға шықпаңыздар. Ел аумағының басым бөлігінде әлі де солтүстік антициклон жатасы ықпал етеді. Республиканың кей жерлерінде тұман, желдің күшеюі, бұрқасын жел, батыста көктайғақ күтіледі. Күн райының суытуына байланысты қазгидромет мамандары әзірше жолға шықпауды ескертеді. Алматы облысында әлі де суық сақталған. Сынап бағанасы күндіз -12-13 градусты көрсетсе, ал түнде -30-35 градусқа дейін төмендейді дейді мамандар. Ал бұл қаңтардағы қақаған аяздың алғашқы толқыны, келесі толқын келер аптаның аяғында басталмақ. Екінші толқын ол уже екінші декадада, екінші деканның аяғында болады. Крещенский морозы дейміз ғой. Сол уже шамамен 30 градусқа кетеді. Жауын шашын осы қаңтар айында аз болады нормадан. Қаңтардың аяғында аяз өте суық болмайды. Өткені ең басы суық қаңтардың аяғы уже өтіп бара жатыр. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы болды. Келер аптада амандық тілеймін.